Жеті солтүстік қазақстандық жаңа мамандықты игерді. Прогресс тігін фабрикасында оқып шыққан әйелдерге бүгін салтанатты түрде сертификаттар табысталды. Жалпы бүгіндері колледждерде 80 петропавлдық аталмыш бағдарлама бойынша білім алуда. Әдетте жұмыс қызып жататын тігін фабрикасында бүгін бір сәтке машиналар тоқтады. Мұндағылар жаңа қызметкерлерді қатарларына қабылдауда. Солардың бірі Любовь Киселева. 26 жасар нәзік жанды 4 ай бойы арнай курстардан өтіп, мамандықтың қыр-сырын меңгерген. Біраз уақыт жұмыссыз отырғандықтан мен қалалық жұмыспен қамту орталығына жүгіндім. Олар осындай тегін курстардың бар екендігін айтты. Өзім бұрыннан тігіншілікке қызығып жүргендіктен ұсынысты қуана қабылдадым. Содан бірінші маусым оқуды бастадық. 4 ай ішінде көп нәрсеге үйрендім. Қазір біздер әскерилерге арналған киімдер тігіп жатырмыз. Жұмысым өзіме ұнайды. Мұндағы әріптестерім де жақсы, әрдайым көмектесуге дайын тұрады. Фабрика жылына 100 мыңға жуық өнім шығарады. Негізінен әскери қызметкерлердің формасы әзірленеді. Тағы мұндағылар балаларға арналған сыртқы киім тігетін еліміздегі жалғыз кәсіпорын екен. 76 на сегодня у нас трудоустроены. Бүгіндері фабрикада 76 адам еңбек етеді. 2023 жылдың наурыз айына дейін қызметкерлердің санын 125-ке дейін жеткізбекшіміз. Еңбек ақы 120 мың мен 180 мың теңгенің аралығында. Бізде оқудан өтемін дегендерді қабылдауға дайынбыз. Келер жылы тағы оларды жатақхана мен қамту жағын қарастыратын боламыз. Жалпы тігін фабрикасы оқуға 15 адамды қабылдаған, бірақ солардың тек 7-і ғана курсты аяқтап сертификатқа ие болды. Мұндай шаралар Петропавл электротехникалық зауытында да жүргізілуде. Онда 5 адам жаңа мамандықты игеріп жатыр. Тағы колледждерде аталмыш бағдарлама бойынша 80 адам оқып жүр. Те лица, которые обучаются в колледжах, они получают стипендию. Колледжде оқитындар стипендия алады. Ал кәсіпорындарда оқып жатқандар 20 айлық есептік көрсеткіші көлемінде жалақы алады. Бірақ мекеме басшылары одан жоғары төлеуі де мүмкін. Мамандарды кәсіби даярлау және қайта даярлау бағдарламасына жұмыссыз жүрген 21 мен 57 жас аралығындағы жандар қатыса алады. Жұмыссыз жүрген жандардың құлағына алтын сырға. Бүгіндері кәсіпорындар өтініш қабылдап жатыр екен. Мағжан Ахмадина, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.